Тілдерді оқыту орталығы тыңдаушылары Абай мен Ыбырай шығармаларындағы үндестік тақырыбы бойынша оқу мен тіл дамыту мақсатында топтар арасында әр өлең бір әлем акциясын өткізді. С целью развития речи среди слушателей Центром обучения языкам организована акция по созвучию произведений Абая Кунанбаева и Ибрая Алтынсарина. Бір құдайға сыйынып, кел балалар оқылық, оқығанда көңілге ықылыспен тоқылық, істің болар қайыры, бастасаңыз алалап. Оқымаған жүреді, қараңғыны кармалап, кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықылыспен тоқылық. Мейрамбек Мұратұлы Ильясов, Абайдың өлеңі, әсемпаз болма әрнеге. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсан әр қалан, сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тапта бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет, шапқат кімде бар, сол жарастар туғанға. Байканов Рустам Қайратұлы, Абайдың өлеңі ғалым таппай мақтанба. Ғалым таппай мақтанба, орын таппай бақтанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа көліге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуін өмірін алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек көтеріп мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Без дұшпанын білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой. Без асыл іс көрсеңіз. Мен Скумина Галина Тавкиловна, Победа ауылдық округының қазақ тілі курсының тыңдаушысымын. Мен сіздерге Абай Кунанбаевтың «Желсіз түнге жарықай» өлеңін оқып беремін. Желсіз түнге жарықай, сәулесі суда дірілдеп, ауылдың жаны терең сай, тасыған өзен күрілдеп. Қалың аға жапырағы сыбырласып өзді-өзі, көрінбей жердің топырағы, құлпырған жасыл жер жүзі. Тау жаңғырып, ән қосып, үрген ит пен айтаққа, келмеп пе едің жол тосып, жолдығуға аулаққа.